желаю. Все, все данные уже пошли в электронную систему. Если пациент прикреплен в нашей поликлинике... Жүйе толықтай іске асқанда емханаға тек жеке куәлігіңізбен ғана барасыз. Бұрынғыдай бума-бума амбулаториялық карта талап етілмейді. Науқас туралы бар мәлімет электронды базада тіркеледі. Мамандар бұл шаруа қыруар қаржыны қажет еткенімен қос тарапқа да тиімді дейді. Себебі ақ халаттылар бас артық қағаз бастықтан құтылып, пациенттер уақыт шығындамайды. Үш айдың ішінде қазіргі таңда 30% пациенттер дәрігерге жазылу, дәрігерге келесі келуі электронды түрде басталып атыр. Дәрігерлер электронды жеке кабинетіне арнайы код арқылы кіріп, кез келген кезде дерекқормен танысалады. Айта кетейік, бұл жүйе бүгінде еліміздің кей өңірлерінде толықтай жүзеге асырылуда. Өңір басшысы әзірге күнгейде пилоттық жоба ретінде қолға алынып отырған тың тәртіптің тиімділігін байқап көрді. Қолайлы жүйе медициналық ұйымдардың қызмет көрсету сапасын жақсартады, дейді Жансейіт Түймебаев. Дәрі-дәрмек енді ол да шаршы төгіп жейді. Тек қана мақсат береміз. Бұл да үнемі. Сосын оның барлығын біз қазір бүкіл облыс аудандағы арнада сондай мәселенің барлығын денсаулық сақтау басқармасына бір орталықтан әрбір ауруды қалай емдемеді, соны бақылай аламыз. Мен вот нажимаю. Реаниматолог и дежурный врач. Все. Ақпараттық жүйенің артықшылықтарымен танысып болған соң, өңір басшысы облыстық клиникалық ауруханадағы заманауи технологиялар мүмкіндігін де бағамдап көрді. Облыстағы жалғыз компьютерлі томография қазір күндіз-түні қызмет етуде. Аурухананың бас дәрігері мұндай құрал жабдықтар жуырда өзге де медициналық ұйымдарда орнатылады деп сендірді. Ауылдан келген азаматтар ол облыс денсаулық сақтау басқармасынан бөлінген сумалы болады, ол АПП бойынша тегін алуға болады. Ол іш ана ауылдан дәрігерлер, поликлиниканың отырған дәрігерлер өздері шешеді. Показания бар болса, ол үкіметтің ақшасы төлейді. Облыс әкімі жұмыс жоспарынан аз кем ауытқып, науқастардың жағдайын сұрауға да уақыт тапты. Облыстық клиникалық ауруханада ем-дом алып жатқан азаматтармен кездесіп, хал-ахуалына қанықты. Мен аяқ астынан әдейі сіздерге келіп жатырмын. Ашық айтсынды. Айтынды келіп дайында қойған кісілерін көрдім мен. Мақпал Рысқайбай, Елдар Жүнісқанов, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.